много это? Жизнь, скорее всего. 13 лет в этом бизнесе, не считайте. И мне 29, 16 лет, представляете? Қалайғарайтын бағдарламасында әрін пөспешін. Дизайнер, подиум, сәнбеке, бренд, дефиле. Біз сән көрсетіліміндеміз. Сан жылдық тарих бар Фабус модельдік агенттігі биыл ұйымдастырған Fashion Olympus бұрынғыдан өзгеше. Мұнда тек қазақстандық дизайнерлер ғана емес, СНГ көлеміндегі танымал дизайнерлер де қонақ болды. Этот показ мы готовили 2 месяца, нас поддержало очень много партнеров. Именно в этом году мы сделали масштабнее мероприятие, чем, допустим, в прошлом году. Это для нас большой плюс для модельного агентства, для единственного модельного агентства. Вторая зима работы уже 13 лет, и мне просто симпатизирует то, что люди привыкают к моде, что им это тоже интересно. Вот нас сегодня пришла поддержать Ирина Набокова, дизайнер. Ей тоже очень все понравилось. Вся организация, в принципе, была на высшем уровне. Я доволен результатом, который сделала команда агентства Фабус. Желіміз үшін фэйшн ұғымы бүгінде өте жақсы таныс. Барлығы тек бренд киім кигісі келетін заман ғой. Ал нағыз кәсіби шебер. Жас болса да Фабус модельдік агенттігінің негізін қалаған Николай Цукунов үшін сән әлемі. Жизнь, скорее всего, 13 лет в этом бизнесе, не считайте. Мне 29, 16 лет, представляете? Вот. И я думаю, что мы дальше будем идти, стремиться к большему. Мұндағы ұйымдастыруды айтсаңыздаршы, арнайы шоу-программа, ал бүгінгі көрсетілімде көпсі шығармашылығын еңді шыңдап келе жатқан дизайнерлер. Ең алдымен подиумға қарағандылық дизайнер Ирина Нечаеваның «Мелодия души» деп аталатын капсулды сән топтамасы көрсетілді. Бір ерекшелігі өнерлі жан бұл туындыларын Экспо 2017 көрмесіне арнаған. Айтпақшы, биыл дизайнерлер үйлеспейтінде үйлестіріп батыл болуға шақырады. Она разработана с применением экологически чистых материалов. Это шелк натуральный, маргиланский шелк. Также у нас есть некоторые платья, которые сделаны из материала из вторсырья. Мы выступаем за экологичную моду, за эко-моду. Ну, изюминка нашей коллекции как раз-таки в применении эко-материалов и в том, что мы, сохраняя традиции, передаем их в будущее. То есть мы создаем новый тренд из прошлого в будущее. Кеудені биік көтеріп, бүзекшемен сүрінбей жүру оңай емес екені анық. Подиумда емін еркін жүрген сылқымдарды 3 жастарынан дайындаған Николайдың өзі. Ал Николай бүгінде СНГ көлемінде дефиледен жүру чемпионы. Қазірде Николайдың шәкірттері Милан сахналарын бағындырып жүр. Да, это мое агентство. У нас есть школа моделей и есть подразделение модельного агентства. Модель наша принимает участие в показах, в конкурсах, международные конкурсы. Мы берем сюда гран-при. Вот. Дүние жүзіне өзін мойындатып үлгерген асыл дизайн сән үйінің шәкірттері жасаған дүниелер де ұсынылды. Тек аталмыш сән үйіне ғана тән. Неофольклор стилі көрермендерге қатты ұнады. Қазақы нақыштағы. Күнделікті өмірде киіп жүруге ыңғайлы көйлектерге. Сұраныстар да жоғары. Как я говорю, молодой дизайнер национальных коллекций. Выпускница колледжа Аспара представляла капсульную коллекцию, которую она возила в Алматы. Вот. Жиналған жұрт подиумда көрсетіліп жатқан әр киімді түсіріп алуға тырысып жатыр. Ал аспан түстес әрі ұзын көйлектер мұсылман әйелдерге арналған топтама. Желімізде қара түсті жабық киім киюге тыйым салынғанын ескерсек, топтама толықтай талапқа сай. Сондай-ақ кең балақты клеш шалбарлар мен қысқа шалбарлар. Біздің тілмен айтқанда кюлоты тіптен ерекше. Сондай-ақ Fashion Week-тің тосын сыйы ең кішкентай модельдер болды. Николайдың ең жас шәкірттері тіптен батыл, өздерін емін-еркін сезіне білді. Подиумына қалғандары тіпті подиумнан кеткілері келмейді. Осыдан 6-7 жыл бұрын еліміз үшін фэшн сөзінің өзі бейтаныс болатын. Ал бүгін керісінше, қазірде модельдердің қыруар қаржы табатынын білетін шығарсыздар. Биыл тіпті алғаш рет қазақстандық модель Баян Бокишева әлемді аузына қаратты.
31 жыл ішінде танымал дизайнер Dolce & Gabbana «Алтамода» деп аталатын кезекті топтамасын Италияда емес, Гонконгта өткізген. Дәл осы сән топтамасында подиумда өнер көрсету қазақ қызы Баян Бокешеваға бұйырған. Оны бүгінде барлығы сән әлемінде аты шыққан алғаш қазақ аруы дейді. Инста желісінде де фэшн-блогер болып жүрген сәнбикелердің бір күнде табатын қаржысы мемлекеттік қызметкердің бір айлығы. Сондықтан балаңыздың бойында сәнге қызығушылық болса, меселін қайтармаңыздар. Ал Фабус модельдік агенттігінің есігі сіздер үшін қашанда айқара ашық. Я чемпион СНГ по дефиле 2013 года, поэтому тоже растем в этой сфере тоже. Да, лично модели я участвую. Готовите вы? Да. А не сложно там детей готовить? Нет, детей готовить и сложно, потому что в этом возрасте с них можно что-то лепить. Мы открыли филиалы в Шымкенте, в Алмате, агентство Фабус. Сейчас выходим на Россию, компания Motovo Beauty, они предложили нам сотрудничество с Москвой. Да? Буду работать, стремиться. Школа моделей, где обучаются, могут все желающие абсолютно. От 3 до 25 лет. Бүгінгі көрсетілімде аксессуарлар да ұсынылды. Жас болса да танымал болып үлгерген балғынның аксессуарларына деген сұраныш жоғары. Қазақина, қыш, оған кішкене нью стайлды қосасыз. Сол арқылы сіз ешкімге ұқсамайтын өз стиліңізді қалыптастыра аласыз. Сырға, сақина, білезік, шашпау. Оған қоса бүгінде сәнге айналған чокер де бар. Кезек жасөспірім қыздарға да келді. Енді-енді үйреніп келе жатқан модельдер барын салды. Ал дресс-код сәнию қарапайым әрі ерекше тігілген дүниелермен көзге түсті. Лулу мен Алтеза сәниюде өз қолтаңбаларымен ерекшелене білді. Ал Алтеза брендінің дизайнері киімдер әсіресе лакшеридан бұрын қарапайым лайфстайлға арналған дейді. Сегодня наш дом моды Алтеза представил молодежную коллекцию. Она для девушек, которые любят одеваться стильно, модно. Наша одежда – это талисман счастья Алтеза. Твой счастливый талисман – так звучит наш слоган. Я надеюсь, что девушки, облачившись в нашу одежду, будут всегда выделяться в толпе. Как вы знаете, девушка очень любит внимание. Создаем эскизы индивидуально каждый, то есть это в основном ручная работа во многой одежде, которую сегодня увидели, кропотливый труд. Я надеюсь, мы оправдали надежды, ожидания зрителей. Алтеза сәні мұнымен тоқтап қалмаймыз дейді. Алдағы жоспарлары. Планы у нас грандиозные, мы не хотим останавливаться только на дизайнерстве, мы хотим запустить малосерийное производство одежды. Да, и сейчас мы к этому всему подготавливаемся, настраиваем свои линии. Надеюсь, в скором будущем вы увидите наши коллекции в домах, в магазинах Казахстана. Family Look бүгінде бұл сәнге айналған. Хочу как мама, я. Танымал тұлғалар сәбилерін өзімен бірдей киіндірген ұнатады. Қазірде олай жасау қарапайым халыққа да қол жетімді. Енді кез келген ана баласымен бірдей киініп жүре алады, тек өздері қаласа. Мұнда келген қонақтар мен дизайнерлердің жанкүйерлері де өз ойларымен бөлісті. В новинку, как для меня, так я так думаю, для жителей города Тарас, потому что фэшн-индустрия – это нечто подразумевает такое большое, впечатляемое, распиаренное. Об этом мы услышали немного, но услышали об этом от своего члена Совета деловых женщин. Это Шахистана сегодня представляла свою коллекцию, мы за нее очень рады. Мы ее увидели сегодня совершенно с новой стороны. Это не только наша соратница в общественной жизни, не только прекрасная мать, жена, тыл своего мужа, но и творческий человек. Сегодня ее коллекция произвела на меня очень большое впечатление. Другие молодые дизайнеры тоже молодцы. Айтпақшы, сәнбекелерді әрлеген жандар да назардан тыс қалмады. Олардың мейктері күнделікті өмірде сізбен бір жасап жүрген мейкаптан несімен ерекшеленеді. Ну, сегодня меня просто поразил этот показ. Николаю Цыкунову можно отдать, сказать большую благодарность, что он сделал такое шоу, провел такой праздник. Я, допустим, с удовольствием приняла участие. Как визажист я подготовила модели к подиуму. Да. Подиумный макияж, конечно, отличается.
А чем? Чем насыщенностью цвета. Так и это? Насыщенностью, ну... Ну, какая-нибудь техника, не знаю, есть. Техника нет. Ну, применяется как бы фэшн, больше фэшн. Чтобы выпустить модель на подиум, мы делаем более насыщенный мейк, чем повседневный, конечно. Кензал папарацци, подиум ең бастысы. Милан сахнасында отырғанда сезіну үшін барын салып емдастыру қаншалықты қиын екені белгісіз. Тек тамаша сән топтамасын емдастыру екінің бірінің қолынан келмесі анық. Небәрі 26 жасар Николай бірнеше жылдан бері осы сынды сән апталықтарын өткізіп келеді. Сән үшін жанын берген жанға бұл қиындық тудырмайды. Это было намного сложнее. Сейчас я же говорю, то, что люди уже более спокойно к этому относятся, им это интересно. Может, просто потому, что раньше у нас такого не было. Мы не делали таких масштабных мероприятий. Біздегі сән көрсетілімдері Коко Шанель, Дольче Гавана, Джорджи Армани тікінде жоғары деңгейде өтпейтіні анық. Алайда соңғы кездері қазақстандық дизайнерлердің аяқ алыстары жаман емес. Аида Кауменова, Наил Байкучук, Оксана Корби, Құралай Нұрқаділова мен Айнұр Тұрысбектің қолынан шыққан дүниелері шетелдіктердің өзін таңғалдырып жатыр. Ал біздегі сән апталығына сарапшы сіздер, тек жасалған дүниені бағалап жатсаңыздар болғаны. Сіздермен болған Дина Али, келесі апта кездескенше. Бір көргенде